Жамбыл облысына жалған құжат істеумен айналысқан қылмыстық топ құрықталды. Екі жергілікті тұрғын көліктің техникалық паспортын басып шығаруды кәсіп қылыпты. Осы іс бойынша екі кісі құрықталды. Біреуі Шу аудандық мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысшысы болса, екінші сол мекеменің бұрынғы маманы болып шықты. Соңғысы клиент табу, келісу сынды делдалдық міндет атқарса керек. Ал әр құжатты әзірлеу құны 150 мың теңгеге бағаланған. Тексеру барысында 41 техникалық паспорт және осы тектес құжаттарды басып шығаруға арналған 500 дана пластикалық карта тәркіленген. Бір күдіктінің атында 8 бірдей банктың картасы болыпты. Қазір дерекке қатысты тергеу басталды. Осы дерекке қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 385-ші бабы екінші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдар басталды. Бір қатар тиісті сараптамалар тағайындалды. Істің басқа да жағдайлары қазіргі таңда анықталуда.